Antalya'nın kurort aymağı Kemerde 5 тәуліктен бері қызыл жалмен күрес жүріп жатыр. Тілсіз жау 400 гектар алқапты шарпыған. Жергілікті биліктің мәліметінше, өрт демалыс орындары мен елді мекендерден қашық жерде тұтанды. Қауіп сейілгенімен жел мен шіліңгір ыстық тілсіз жауды толық өшіруге кедергі келтіріп жатыр. Қызыл жалмен күреске 10 ұшақ пен 27 тікұшақ жұмылдырылған. Оқиғаның себеп-салдары қазір анықталып жатыр. Üzerinden елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Сондықтан ауыл мен аудан тұрғындарын көшірмедік. Дегенмен өртенген жерлерде түрлі жануарлар мен өсімдіктер бар. Күнігеше еліміздің түкпір-түкпірінде 8 өрт оқиғасы тіркелді. Ыстамбұлда, Измирде және Чинаккале мен Яловада 2 рет өрт шығып, олар аз уақыттың ішінде бақылауға алынды. Мұндағы өрт әзірге аңғарларда жалғасуда.